Өте дәмді әрі тез жасалатын етті бәліштің рецептісімен бөлісемін. Рецепт ұнаса лайк басып, міндетті түрде жасап көріңіз. Електен өткізілген ұнға жұмсақ сары майды салып, араластырамыз. Оның үстіне разрыхлитель салып, қаймаққа тұз салып, араластырып алып, осы ұнды массамыздың үстіне салатын боламыз. Бір жұмыртқа қосып, қолға жабыспайтын жұмсақ қамыр илеміз. Салмамыз дайын болам дегенше қамырымызды демалдыруға қоямыз. Салмасына тартылған ет, құйрық май, пияз, картоп, тұз бұрышты салып араластырамыз. Қамырды екі бөлікке бөліп жаямыз. Салмасын салып, екінші бөлік қамырды үстіне қоямыз. Жан жағын бекітіп, жұмыртқаның сары уызын жағып, ортасынан сәл тесеміз. Қалауыңызша әсемдеп, қызып тұрған пеште 180 градуста 35-40 минут пісіреміз. Барлықтарыңызға ас болсын, сіздермен ұлданай. Өте дәмді әрі